Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сеанстарды басқару, сессиялар және кукиз файлдар. Жалпы бұл дәрісте екі сұрақты қарастыратын боламыз. Бірінші сұрағымыз сеанстарды басқару, екінші кукиз файлдары. Жалпы PHP-дегі сеанстар, немесе оны сессиялар деп те атайды. Соған қысқаша тоқталайық. Сессиялар мен кукиз файлдар беттер арасындағы өтулер кезінде қолданушылар жайында ақпаратты сақтауға арналған. Сессияларды қолдану кезінде деректер сервердегі уақытша файлдарда сақталады. Кукиз файлдары қолданушы компьютерінде сақталады. Сұраныс бойынша браузер мен серверге жіберіледі. Сессиялар мен кукиз файлдарды қолдану интернет-магазиндерді, форумдарды, хабарламалар тақталарын құруда тиімді болып табылады. HTTP хаттамасы күйі сақталмайтын хаттама болып табылады. Бұл екі транзакцияның арасында күйді сақтаудың кіріктірілген әдісінің жоқ екендігін білдіреді. Мұндай әдістердің бірі бұған арналған функциялар көмегімен сеанстарды басқару болып табылады. Бұл жерде қарапайым айнымалыларға қарағанда PHP сценарийдің орындалуы аяқталғаннан кейін сақталады. Сессиялармен жұмыс кезінде процестерді келесі этаптарға бөлеміз. Біріншісі сессияны ашу, екіншісі сессия айнымалыларын тіркеу және оларды қолдану, үшіншісі сессияны жабу. Сессияны ашу. Сессияны ашудың ең қарапайым әдісі PHP сценарийдің басында шақырылатын session start функциясын қолдану. Яғни бұл функцияның синтаксисі session start, одан кейін атын жазамыз сол сессияның. Бұл функция сессия идентификаторының бар жоғын тексереді. Болмаса оны құрады. Егер ағымдағы сессияның идентификациясы бар болса, онда сессия айнымалылары автомат түрде жүктеледі. Сессия айнымалыларын тіркеу. Мысалы, session айнымалысына username max айнымалысын тіркейді. Немесе http session bars, яғни сессия айнымалысы username тең болады max. HTTP session bars және session айнымалылары ассоциативті массивтерін қолданған кезде бұл массивтердің элементтерін тікелей тексеру керек. Ол үшін if is set session username шартын қолдансақ болады. Сессияны жабу. Сессиямен жұмысты аяқтаудан кейін сессияның барлық айнымалыларын қайта тіркеп, session destroy функциясын шақыру керек. Синтаксисі session destroy. Алдағы мысалда осы функциялардың қолданылуын көрсететін боламыз. Егер тіркеу ассоциативті массивтерді қолданумен іске асатын болса, онда ол келесі түрге болады. Unset функциясы қолданылады. Яғни unset session username атын жазуымыз керек. Қарапайым сессия мысалы. Үш беттен жұмыс істейтін қарапайым сессия мысалын қарастырайық. Қолданушы бірінші бетті ашқан кезде сессия ашылады да username айнымалысы тіркеледі. Іске асудың сәйкес коды төмендегі листингте берілген. Яғни session start функциясын қолданамыз. Session username-ге арман сөзін меншіктейміз.
экранға сәлем, арман деген сөз шығу керек. Яғни session username бір, яғни келесі шоуға түсеміз. Одан кейін ахреп тег арқылы пич 2 PHP бетіне келесі бетке сілтемесін жазамыз. Сол кезде бізде мынадай нәтиже шығады. Сәлем Арман келесі бетке дейді. Енді осы дан кейін келесі бетке деген сілтемені басатын болсақ, біз екінші бетке көшеміз. Ол екінші беттің коды төменде көрсетілген. Бұл жерде қарасаңыздар, session start функциясын пайдаландық. Echo функциясы арқылы session username, бізде username-де арман меншіктелген болатын. Сол кезде бізде сен осы сайттың басқа бетіне кірдің. Echo where тегін қолданып тұрмыз. Unset функциясы арқылы session username айнымалысын жабамыз. Енді бұл жерде қолданушының аты шығарылмайды. Одан кейін құрылған сессияны жоямыз. Сол кезде бұл листингті орындаған кезде Арман, сен осы сайттың басқа бетіне кірдің деген сөз шығады. Айнымалысы тіркеледі. Одан кейін барып сессияны session destroy функциясымен жауып тастаймыз. Екінші cookies файлдары. Cookie файлы браузерден веб-серверге берілетін хабарлама. Браузер хабарламаны текстілік файлда сақтайды. Бұл хабарлама браузер серверден парақты сұратқан сайын серверге кейін қайта жіберіледі. Cookies негізі қызметі қолданушыларды идентификациялау және ол үшін арнайы бапталған веб парақты дайындау. Cookies-ті қолданатын веб-сайтқа кіру кезінде өз атыңызды енгізу үшін форманы толтыру ұсынылуы мүмкін. Бұл ақпарат cookie-ге енгізіліп, кейін қолдануға мүмкіндік беру үшін веб-браузерге жіберіледі. Сол веб-сайтқа қайта кірген уақытта браузер cookie-ді веб-серверге жібереді. Сервер бұл ақпаратты дербес веб-парақтарды құру үшін қолдануына болады. Сондықтан, мысалы, келесі сол сайтқа кіргенде парақта өз атыңызды көруге болады. Яғни, бір рет cookies файлды сақтап қойғаннан кейін сол атпен кіре беруге болады. PHP-де cookies файлдары set cookie функциясының көмегімен құрылады. Және cookie мәліметтері cookie глобальды айнымалысында сақталады. Және олар басқа да парақтарда да қолданылуы мүмкін. Set cookie функциясының синтаксисіне тоқталатын болсақ, оның айнымалылары name, value, expiration, pass, domain, security. Мұндағы name деп отырамыз орнатылатын cookie-дің аты. Value name аты бар cookie-де сақталатын мән. Expiration орнату басынан бастап секундпен берілген уақыт. Pass cookie-ге қолжетімді жол. Domain cookie-ге қолжетімді домен. Security HTTP сұранысы бойынша cookie-ді қолжетімдігін анықтайтын директива. Бастапқыда бұл директива 0 мәніне ие болады. Мысалы set cookie тест 1 деп алатын болсақ, біздегі name cookie-іміздің аты тест болып табылады және оны қабылдап отырған мәні 1-ге тең екен. Cookie-дің жарамдылық мерзімін белгілеу. Бастапқыда cookies браузермен бір жұмыс сеансында орнатылады. Дегенмен оларға одан да ұзақ мерзімді белгілеуге болады. Бұл өте ыңғайлы және қолайлы қасиет.
Себебі қолданушы сайтқа әрбір кіру кезінде өзі жайлы ақпаратты қайта енгізбейді. Жоғарыда айтылғандай, жарамдылық мерзімі дәуір басталғанға қатысты секундпен беріледі. PHP-де ағымдағы уақытты дәуір басталғанға қатысты секундқа айналдыруға мүмкіндік беретін time және mkTime функциялары бар. Time функциясының синтаксисі time, жақшаның ішіне мән жазамыз. Ал mkTime функциясы бұл осы time функциясының жаңартылған түрі болып табылады. Және оның синтаксисі int, яғни бүтін типті функция mkTime, int hour, int minute, int second, int month, int day, int year, int is days. Осындай аргументтерден тұрады. Is the st деп отырғанымыз соңғы аргумент. Мерзімнің жазғы уақытқа сәйкес келуін тексереді, бұл келесі мәндерге ие болады. Минус 1 болса, бастапқыдай, яғни қасиеттің берілмегенін білдіреді. 0-ге тең болса, уақыт интервалы жазғы уақытқа тура келмейді. 1-ге тең болатын болса, уақыт интервалы жазғы уақытқа сәйкес келетіндігін білдіреді. Мысалы, мынадай мысал қарастыратын болса, set cookie name value time плюс 600. Бұл кукидің құрылғаннан кейін 10 минут бойы іске асатындығын көрсетеді. Екінші, set cookie name value mktime, яғни мынадай параметрлерді беретін болса, бұл куки 2010 жылдың 25 қаңтарының түнінде бітетіндігін көрсетеді. Яғни соған дейін жұмыс жасайды деген сөз. Кукиді жою үшін оны жою оңай, ол үшін set cookie функциясын шақырып жою керек. Және ол кукидің атын соған жіберу керек. Set cookie name функциясымен. Жолды массивке бөлу функциясы. Жалпы бұл функция сіздермен таныс, explode функциясы. Синтаксисі explode, string arg, string str, int max limit. Үш параметр бар. Жолды массивке бөлінуін іске асыратын функция. Max limit параметрі міндетті емес параметр. Бұл массивтегі элементтердің максималды санына нұсқайды. Қалған бөлінбеген бөлігі соңғы элементте орналасады. Мысалы, str жолын алатын болса, 1, 2, 3, 4, 5 деген сөздерден тұратын болса. Осыны жолға бөлетін болса, str x айнымалысына explode функциясы және оның мынадай түрдегі синтаксисін қолданамыз. Сол кезде әр элементті ассоциативті массивке бөліп тастайды. str x айнымалысы array 0-ді меншіктейді, яғни array 0-де отырғанымыз 1. Array бірінші параметріміз 2. Екінші параметріміз 3. Сол сияқты 4-ші параметріміз 5, яғни 0-ден 4-ке дейінгі параметр болып есептеледі. Explode функциясын қолдануға болады. Кукилар бар есептеуіш мысалын қарастыратын болсақ, мына жерде set cookie функциясымен fresh code, count, time, 10 минутқа дейін сол кукидің жұмыс жасайтындығы, URL, start text деп отырамыз, текстілік файл. Мына жерде сол файлдың бар жоғын тексереді. Егер файл жоқ болса, оны құрып, оның нөлдік мәнін жазамыз. Count 0-ден 0 бастапқы мәнді береді. Handle айнымалысына fopen функциясын, яғни файлды ашып функциясын қолданып тұрмыз. Fwrite файлға жазу, яғни handle және count екі айнымалының мәнін файлға жазылады. Fclose функциясымен handle айнымалысындағы
файлды не істейміз, жауып тастаймыз. Егер файл бар болса, онда онымен жұмыс жасаймыз. Ол үшін date айнымалысына файл URL, яғни мына жолды мен шектейміз. List user heap функциясын пайдаланамыз. Бұл жерде explode, яғни массивтерді айнымаларға бөлеміз. Сол массивті айнымаларға бөліп, мына жерде тексерет. Одан кейін қайттан файлды ашамыз, жолдарды құрастырамыз. Файлды ашып, оны файлға қайтадан жазып, файлды fclose-пен жабамыз. Одан кейін қайтадан қайталап, яғни бұл листингте мынадай нәтиже беріледі. Қолданушылар санының неше екендігі және неше адам қарағандығы туралы ақпаратты шығаруға болады екен. Бекіту сұрақтары. Сессиялармен жұмыс кезінде процесс қандай этаптарға бөлінеді? Әрқайсына жеке тоқталыңыз. Екінші сұрақ. Cookies файлдары дегеніміз не? Және онымен қалай жұмыс жасауға болады? Назарларыңызға рахмет.